Ресей Байқоңырдан әскерін алып кеткелі жатыр. Ғарыш айлағында жұмыс істеп жүрген офицерлерді азаматтық қызметкерлер, яғни қарапайым инженерлер ауыстырмақ. Қазір айлақта 100-ге жуық әскери қызметкер бар. Ресми Мәскеу нақты шешім қабылдаған жоқ. Екі жақты келісім де басталмаған. Әзірге тек жоспар. Ал еліміздің қорғаныс және аэроғарыш министрі бұл бастама шын мәнінде жүзеге асса, Қазақстанға өте пайдалы шешім болмақ дейді. Себебі 2050 жылға дейін Ресейге жалға берілген Байқоңыр әскери режимнен босатылса, Қазақстан өзге мемлекеттермен коммерциялық келісім жасай алады. Әлемде 1000 спутник шуға кезек күтіп тұр екен. Бұл дегеніміз миллиардтаған табыс. Ал қыруар пайда тауып отырған Кремль елімізге айлақ үшін жылына 115 миллион доллар ғана төлеп отыр. Ал Бейбіт Атамқұлов 2025 жылы Байқоңырдан протон ұшыру тоқтайды. Гептилдің орнына оттек пен керосин жағатын ракеталар пайда болады деп уәде етті.